Қазақстанда қант бағасы бір жылда 70% -ке қымбаттаған. Қараша айында айлық инфляция қазамен салыстырғанда 0.2% -дық тармаққа тү мен деп 1.4% -ты құрады. Қазақстанға қарағанда өткен айда азық-түлік тауарларында 1.8% процентке азық-түлікке жатпайтын тауарлар 1.6% процентке ал акыл қызметтер 0.8% -ке қымбаттады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше азық-түлік тауарларының ішінде қияр 41.5, қызанақ 26.1, -да жұмыртқа 6.7, пияз 5.9, күріш 3.5, қаймақ 3.4 жаңа піскен жеміс үш тұздалған майшабақ екі де жеті айран екіде бес сүт екіде төрт кондитерлік өнімдер бірде де алты ірімшік және сүзбе бірде бес процентке қымбаттады сәбіз бен құмшекер бір де тоғыз процентке арзандады 2022 жылдың қазанымен салыстырғанда азық түлікке жатпайтын тауарлар бағасы бірде алты процентке өсті дизель отыны 13, тас көмір екі ағаш отыны бір де процентке қымбаттады Жу және тазалау құралдарының бағасы төрт бірде процент жеке пайдаланатын тауарлардікі екі де сегіз киім және аяқ киім ыдыс тоқыма бұйымдары бірде сегіз процентке өсті ақылы қызметтердің баға деңгейі өткен айда нөл де сегіз процентке өсті бағаның өсуі қоғамдық тамақтандыру қызметінде де байқалады екі де жеті процент моншаға бір де тоғыз шаштараз бен сұлулық салондары қызметіне бір де сегіз денсаулық сақтау демалыс және спорттық іс шаралар саласындағы қызметтерге жеті қонақ үй қызметіне бір процентке қымбатшылық байқалады ал қазақстанда қант бағасы бір жыл ішінде жетпіс пайызға дейін қымбаттағаны белгілі болды цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібінің министрі бағдат мусин астанадағы митинг кезінде не себепті ұялы байланыс интернеті болмағанын түсіндірді айта кетейік 26 алтыншы қара кешке қарай бір сағат шамасында интернет жылдамдығы азайған еді сол күні кешкі сағат шамасында мемлекеттік техникалық қызметтің тиісті ақпаратын берген олар тиісті интернет шлюзін қадағалайды сол интернет шлюзге берілген электр қуаты жүйелерінде ақау болған осының салдарынан интернет шлюзінің жұмысы тоқтап қалған электр жабдықтары іске қосылған соң интернет қайта қалпына келтірілген осылай деп мәлімдеді сенат отырысынан кейінгі баспасөз мәслихатында бағдат мусин қазақстан республикасының қаржы вице министрі ержан біржанов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте қазақстандықтардың мойындағы проблемалық борыштар туралы мәлімет ұсынды бірінші қазандағы жағдай бойынша бірде миллион қазақстандықтың мойында жалпы сомасы 1 триллион 450 миллиард теңге болатын қарыз бар оның бәрінің төлемі 90 күннен артық кешіктірілген қарыз болып есептеледі дейді айтуынша бұл жағдай үкіметтің жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң жобасын әзірленуіне себепкер болған осы санаттағы азаматтардың жағдайын жақсарту үшін жеке тұлғалардың банкроттық туралы заң жобасы әзірленіп отыр осы азаматтардың ішінде қарыз төленбегеннен бес жылдан астам уақыт өткен үш жүз бес мың адам бар олардың қарызының жалпы сомасы 28 сегіз пайызға өскен бұл статистика халықтың мойнындағы қарыз проблемасын заңмен реттеу қажеттігін көрсетіп отыр заң жобасы біздің тарапымыздан басқа да мемлекеттік органдардың өкілдерінен жұмыс тобын құру арқылы жасалады деді ержан біржанов Қазақстанда арақ өндірісі 95%-ке артты. Бұлғы қантар қазан аралығында сусын өндірісінің көлемі ақшылай көлемде 663 миллиард 661 мін 5 миллион тенген ұрады. Өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда өндіріс көлемі 89 ке артқан. Ұлттық стат бюро мәліметінше 10 айдың ішінде алкогольсіз 2 миллион 743 мін 7 ,000 литр сусын өндіріліп, өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 8%-ке өсім болған. Минералды және газдалған қанцыз ақшы сусындар 505 миллион 96 мүн үш литрға өндірілген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2 пайызға төмен. Ал алкоголь зауыттары 10 айда 49 мүн 513-те мүн литр ара өндірген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 95 процентке артық. Табиғы жүзім шарабының өндірісі 33-те процентке өскен 24 миллион 344 000 литр. Бұл ретте сыра өндірісі төмен деп отыр 10 айда 604 миллион 27-те 9 мүн литрді құраған. Бұл өткен өткен жылмен салыстырғанда бірде сегіз процентке аз қазақстанда сусын өндірісімен барлығы қырық жеті кәсіпорын айналысады